Израиль Газа секторында адамзатқа қарсы әскери қылмыс жасады. Тақауда Біріккен Ұлттар ұйымы еврей еліне осындай айып тақты. Ұйымға қарасты тәуелсіз халықаралық тергеу комиссиясының баяндамасы бойынша Израиль әскері қақтығыс аумағында медициналық мекемелерге, дәрігерлерге шабуылдау, азаптау және қасақана кісі өлтіру деректерін жасаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәліметі бойынша кейінгі бір жылда Газада 1000-ға жуық дәрігер қаза болған. Шекаралардың жабылуы себепті 10 000-нан аса науқас Газадан шыға алмай қалған. Бұдан бөлек комиссия Израиль мен Хамасты тұтқындарды азаптау бойынша да айыптап отыр.